Nauruz Qajı Tağanlı Qazret, kürmetli hanımdar men mırzalar. Men endi memlekettik kizmetkermin. Jene özlerinizde din basılarının, din izdenüşlerden, din ğalımdarının, jene ekspertlerden aldında söz sülü ülken mertebe jene jawapkerşilik. Кешелі бері даналық пен сусындап келелі пікірталастың куәсі болып отырмыз. Оның ішінде әйел құқықтары жөнінде жаңа маған сөз берген доктор Уэльс ханымның да тамаша пікірін тыңдадық. Және кіріспе сөзінде қойған сұрақтарына өзімнің сөзімнің арасында жауап беруге тырысатын боламын. Мен Қазақстанның өкілі ретінде мына соңғы 20 жыл бойы адамзат үшін ең маңызды мәселелердің бірін жүйелі түрде талқылауға, әлемнің келешегі қай бағытта даму керек екендігі туралы әлемдік және дәстүрлі діндер көшбасшыларының пікірін бір арнаға тоғыстыруға бар күш-жігерін салып жатқан өзімнің еліммен мақтанатынымды айтқым келеді ең алдыменен. Оған бізде негіз бар. Қол соғып қойсаңыздар болады. Өйткені Қазақ мемлекеті өз заманында озық ел билеу тәртібіне негізделген заң шығару құқық жүйесін ұйымдастыруды орайымен жүргізген ел. Біздің тарихта ізгілікке, толеранттылыққа, әділеттілікке негізделген бабалар дәстүрі мен салт-сана бар. Қазірде осы жолды бүгінгі заманауи форматта жалғастыру, елдегі демократиялық реформалар жөнінде кеше президент Тоқаев өзінің кіріспе сөзінде жақсы айтып кетті. Сессиямыздың күн тәртібі өте өзекті. Бүкіл әлемде әйел әлеуетін қоғам дамуындағы орны туралы дискуссиялар өте көп. Әйел теңдігі мәселесінде озық елдерде бар, кемшін елдерде бар, жағдай біркелкі емес. Соған қарамастан, әлемдік қоғамдастық әйелдердің әл-ауқатқа және тұрақты дамуға қосып отырған теңдессіз үлесі және отбасы мен балаларды қорғау арқылы адамзаттың өмір сапасын жақсартудағы аса маңызды рөліне ешкім шүбә келтірмейді. Бүгінгі таңда әйелдер дамудың бенефициарлары ғана емес, рухани, әлеуметтік және экономикалық дамуға ықпал ететін және ынталандыратын өзгерістердің қозғаушы күші болып отыр. Трибунаны пайдаланып, өте көп қонақтар отыр екен осы жерде, қазақ қоғамындағы, дәстүрлі қоғамдағы және қазіргі жағдай туралы ақпарат бергім келеді. Еліміздегі әйелдердің құқығын қорғау, әлеуетін дамыту жұмыстарының басында президенттің жанындағы әйелдер істері және отбасылық демографиялық саясат жөніндегі ұлттық комиссия тұр. Өңірлерде де осындай кеңесші органдар жұмыс істейді. Әйелдер мәселесімен айналысатын азаматтық қоғам біздің елімізде дамыған. Отбасылық саясатты жүргізу, ананы, әкені, баланы қорғау мемлекеттік саясаттың басты мақсаттары болып табылады. Біздің мемлекетіміз Біріккен Ұлттар Ұйымының әйел құқығын қорғауға байланысты барлық құжаттарын ратификациялаған және еліміздің стратегиялық мақсаттарында осы стратегиялық бағдарламалардың 80%-на тарта интеграцияланған мемлекетпіз. Біздің тарихымыз әйелдер мемлекет пен халықтың тағдыры үшін жауапкершілікті өз мойнына алып, ең күрделі міндеттерді табысты шешкен кездері туралы мысалдарға бай. Біз кешегі көшпенділерміз, қонақтарға айтқым келетіні, біз осы ұлы даланың мұрагерлеріміз, ал көшпелі өмір салты адамдарды ерлер мен әйелдерге бөлмейді. Оларға бірдей талаптар қояды, әрбір адамның өзінің рөлі, жауапкершілігі мен құқықтары белгіленген және бұл фактор сол қоғамның, рудың, елдің аман қалуының кепілі болған. Екінші жағынан қазақ елі Азия мен Еуропаның тоғысқан тұсында орын тебуі халқымыздың салт-санасы мен дәстүріне шығыс пен батыс үлгілерінің қатар енуіне септігін тигізді. Бұл жағдайлар әлине әйелдердің де салт-санасында көрініс тапты. Біздің халқымыз қыз баласын айрықша қадірлеген ел. Ол туралы осы залда отырған әрбір адам айтып бере алады деп ойлаймын қазақстандықтар. Қазақ әйелі ешқашан бетін жапқан жоқ, өз ойын ашық айта алды. Ислам құндылықтары, ұлттық құндылықтарымен сабақтасты. Әр жастағы әйелдің имани, әдебі, киім кию дәстүрі бізде қалыптасқан. Бұл біздің үлкен аналарымыздан, әжелерімізден қалған құндылық, мұра, біз оларды ұмытпауымыз керек деп ойлаймын. Қазір біліп отырсыздар, кешеден бері қайта-қайта айтылып жатыр, құндылықтар либерализацияға ұшыраған заман, бірақ біздің генетикалық кодымызда әйел ананың болмыс бітімі, түсінік пайымы, діни көзқарастары, жүйелі қалыптасқан дүниетаным кешені және ұлтымыздың орныққан құндылығы. Отбасылық құндылықтар, қоғамдық діни әдептер, тәртіптер қазірдің өзінде сақталып отыр деп айтуға болады.
Ерекше тоқталғым келетіні, кеше дін басылардың айтқаны, біріміз екіншімізге жол беруіміз керек, басқа адамдарды қабылдауға дайын болуымыз керек, жеке эголар қақтығысын тоқтатып, түсінісуге тырысу керек деп айтылған сөздер кеше көп айтылды. Бұл қазақ халқының қоғамдық қатынастарында ежелден бар қасиет. Және бұл мәселе әйелдерге жүктелген деп айтқым келеді. Ер азаматтар мені түсінеді деп ойлаймын. Бірақ мысал келтірейін, мына үлкен әулет, үлкен-үлкен әулеттер болған ғой бізде. Сол әулеттің беделі сол үйдегі әйелдердің татулығымен өлшенген. Бауырлардың әйелі, әйелдері қазақи туысқандықта абысындар, братья, жоны братьев дейді ғой енді орысша айтқанда. Олар тату қоғамда сондай тәртіп болған, солар тату болу керек болған. Бұл үлкен институт ретінде қалыптасқан және насихатталған. Және бүкіл елдің татулығының да бір факторы абысындардың татулығынан нәр алған деп айтсам артық болмайды. Осы дәстүрлерімізді де біз қалпына келтіруіміз керек ел бірлігі үшін. Адамның даналығы басқаны түсінуге білінуінде, оған құрмет көрсетуінде деген пікір кеше айтылды, толығымен қосыламын. Кешелі бері даналығы тура кешелі бері мынау Рим папасы Францисктан бастап біздің Абай Құнанбайұлының даналығын, оқсының сөздерін цитаталарға келтіріп отырды. Сол Абай атамыздың айтқан сөзі бар: «Ұят кімде болса, иман сонда». Иман деген не? Ол Аллаға сену. Имандылыққа тәрбиелеу деген не? Ол ең алдымен адамгершіліктің, тазалықтың шарттарын орнықтыру және оларды өмір бойы ұстану. Отбасынан басталған тәрбие имандылыққа негізделу керек. Осылай деп керек дейді. Сонда жаңа кіріспе сөзінде біздің бас мүфти қазірет айтқан қиын жағдайларға қарсы тұра аламыз деп ойлаймын. Қазіргі қазақстандық қоғамдағы қыздар мен әйелдердің жағдайы, олардың нақты әлеуметтік мәртебелері, құқықтары мен мүмкіндіктері заңдармен ғана емес, қазір діни салт дәстүрлермен анықталып отыр. Атеистік заманнан кейін халықтың діни өзін өзі тануы өсті, қоғамдағы дін мен діндарлардың мәртебесі биіктеді. Мемлекеттік конфессиялық қатынастар моделіне қатысты сапалы жаңа ахуал қалыптасты. Діннің адам өміріне қатысуы кеңейді. Қазақстан демократиялық зайырлы мемлекет. Ал заңдар азаматтардың сенім бостандығын құрметтейді, тең құқылы болуына кепілдік береді, діндердің мәдени және тарихи құндылығын таниды. Қазақстанда мынау бір сауалнама жүргізілген, ол Қазақстандағы діни ахуал контекстіндегі қыздар мен әйелдердің жағдайы туралы зерттеу, туралы қысқаша сіздерге айтқым келеді. Бұл сауалнамаға Қазақстандағы барлық діндерді ұстанатын әйелдер мен қыздар қатысқан екен. Сонымен осы дайындық кезінде танысып шықтым. Дініне, ұлтына қарамастан жауаптар негізінен ұқсас. Бұл да біздің қоғамдағы діни толеранттықтың көрінісі деп бағаладым. Сонда сауалнамаға қатысқан әйелдер мен қыздардың көпшілігі 70%-дан астамы дінді сенім деп қарайды, санайды. Адамның құдаймен байланысы деп санайды 56%, 30% дін адамның рухани ізденісі екеніне сенімді. Әйелдердің көпшілігі діни мекемелерге барып тұрады, діни ережелерді сақтайды және дін қызметкерлеріне тегін құрметпен қарайды. Сонымен қатар отбасыларында діни нормалар мен ережелер әрдайым сақталады, дін бала тәрбиесіне де әсер етіп отырғанын айтады. Тек қана аз ғандай бөлігі ғана сауалнама қатысушылардың діни нормалар мен ережелерге сақталмайтынын айтып отыр. Ол тіпті көп емес енді. Ақпарат көздері негізінен діни мекемелерден алады екен біздің әйелдер. Әйелдер мен қыздар. Содан кейін 30%-дан астам әйелдер әлеуметтік желілерден, 30%-дан астам тәлімгерлермен қарым-қатынастардан ақпарат алады. Теледидар, журнал олар көп емес. Және бұл жерде айтқымыз келгені, дін ғылымының ғылыммен байланысы, діннің мінез-құлық ережелеріне әсері, діннің адамдық моральдық көзқарасына әсері, сосын кейін түрлі жыныстағы қыздар мен ұлдардың тәрбиесіне байланысты діннің ерекшеліктері туралы сұрақтарға қыздар мен әйелдер жауап бере алмаған. Яғни бұл діни сауаттың төмендігінің көрінісі біраз. Бұл арайда тиісті кешенді шаралар қабылдауымыз керек деп ойлаймыз бәріміз ақылдасып. Енді радикалды діни қоғамдастықтың қауіптілігі туралы кешеден бері көп айтылды. Оны сіздер өздеріңіз жақсы білесіздер. Бірақ мына келіп отырған қонақтарға мен жусан операциясы туралы айтып кеткім келеді. Мынау Қазақстанның деструктивті ағымдардың соңынан кеткен аналар мен балаларды қайтаруы, оларды реабилитациядан өткізіп қоғамға қайтадан қосқан мемлекеттің бірі және бірегейі екенін білесіздер деп ойлаймын.
Korta gelgende zamanavi Kazakstandık ayel öz dinin kürmettiyitin, halkının medeniyetimen qatar alem medeniyetini mengirgen, alemettik ortağa beyimdi, qoğam ömürine besendi boluı kazır bizden elimizdegi sayasat pen nasihatta alıp otur. Jene bunu aytuğa negizimiz de var. No, 21 yılın kortunusu boyunca Dünyajüzlük Ekonomikalık Forum'nun genderlik alşaqtıq indeksine sakes, biz osudan 10 yıl bұрын 80-ші орында болатынбыз Қазақстан, қазір 10 жылдың ішінде 65-ші орынға көтерілдік. Бұл өздеріңіз білесіздер, елдердегі ресурстар мен мүмкіндіктерге қол жетімділігінің гендерлік айырмашылықтарын өлшеуге арналған. Бұл ретте, құрметті қандар мен мырзалар, әйелдердің экономикалық қатысуы мен мүмкіндіктерінің көрсеткіші бойынша Қазақстан 29-шы орында, яғни бизнеске қатысуы, денсаулық индексі бойынша 44-шы орында, және ең бастысы білім деңгейі бойынша Қазақстан 27-шы орында тұр. Яғни, бұл біздің студенттеріміз 50%-ға тарта қыздар мен әйелдер, оқуға барлық мүмкіншілік жасалған, және мына болашақ стипендиясымен оқып жатқан азаматтарымыздың 48-49% қыздар мен әйелдер. Және бұл көрсеткіштер әрине қазақстандық әйелдер ата дінінің ұстанымын сақтай отырып, білімге дамуға ден қойғанын, салауатты ұрпақ тәрбиелеп, мектеп мемлекет тұрақтылығына да қызмет етуге бағыт білдіріп отырғанын айтады. Бұл әрине жалпы қазіргі ахуал туралы ақпарат. Менің баяндамамды қазір жас ғалымдар сөйлейді осы жерде. Қазақстанның дағы жағдай туралы эксперттер сөйлейді, олар толықтырады деп ойлаймын. Назарларыңызға үлкен рахмет. Ләззат ханым, сізге үлкен рахмет. Алла разы болсын. Біздің елдегі әйел